Қазақстандық стартапшылар өмірді қарапайым әрі жеңіл етудің шешімдерін ұсынып отыр. Олар ойлап тапқан жобалар саяхатты жоспарлау мен қызмет көрсету құнын төлеуге көмектеседі. Сонымен қатар шағын дүкен иелері қымбат терминал сатып алмай ақшасыз төлем қабылдай алатын болады. Бұл жөнінде толығырақ Цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Мүмкіндігі шетсіз де шексіз цифрлық технологиялар. Олардың көмегімен әзірленген жобалар тұрмыстың түрлі саласын қамтиды. Бүгінде қазақстандық стартапшылар әлемде баламасы бар болып саналатын көптеген шешімдерді ұсынып отыр. Міне бірнешеуі көпшілік назарына ұсынылып, кейбірі қолданысқа енгізіліп жатыр. Мәселен, карталар арасында ақша аудару бойынша отандық бағдарламашылар әзірлеген жобалар. Көптеген халықаралық аударым жүйесі бар. Және бүгінгі күні қаражатты бір картадан екіншісіне аудару аса күрделі мәселе емес. Алайда жүйені жетілдіріп отыруға ешқандай шектеу жоқ. Данная система позволяет переводить деньги с карты на карту в любую страну мира. Аталмыш жүйе әлемнің кез келген бұрышынан қаражатты бір картадан екіншісіне аударуға мүмкіндік береді. Қазір біз дүние жүзінің 60 еліне жобамызды ұсындық. Сонымен қатар аталмыш жүйенің Қазақстан азаматтары үшін 10 миллион теңгеге дейін 199 теңге көлемінде белгіленген комиссиясы бар. Жүйенің тағы бір ерекшелігі төлем қасқағым сәтте жасалынады. Яғни бір түймешені басу арқылы санаулы секунд ішінде ақша алушы өз қаражатына қол жеткізеді. Әрине, бұл жағдайда интернеттің жылдамдығы өте маңызды. Стартапшылар әзірлеген тағы бір жоба шағын сауда кәсіпорындары иелерінің жұмысын жеңілдетеді. Оның көмегімен қымбат тұратын банктік төлем терминалын алудың қажеті болмай қалады. Идея проекта появилась после того, как мы работали очень долго с банком. Жоба идеясы біз банктермен ұзақ уақыт жұмыс істегеннен кейін пайда болды. Сол кезде кәсіпкерлердің тұтынушының картасынан ақшасыз төлемдерді қабылдау барысында төлем жүйесі мен оның заңдарына сәйкес келу үшін қандай мәселемен бетпе-бет келетінін көрдік. Яғни көптеген дүкен ақша қабылдайтын терминалы болмағандықтан тұтынушыларға бас тартады. Сондықтан осындай ұтымды шешімді ойлап таптық. Қазақстанда әлі шамамен 300 мың шағын және орта кәсіпкер ақшасыз төлем қабылдау технологиясы бойынша мүмкіндік қол жеткізе алмай отыр. Әсіресе аймақтар мен шағын қалаларда тұратындар немесе әлеуметтік желі арқылы сауда жасайтындар. Біз олар үшін жоғарыда аталған мүмкіндікті жасап отырмыз. Алдағы уақытта тағы 30-50 мың кәсіпкерге көмек қолын созсақ деген жоспарымыз бар. Отандық стартапшылардың жобалары мұнымен тоқтамақ емес. Келесі еліміздің туризм нарығын дамытуға бағытталған, яғни саяхат жасауға ниеттенген жандарға көмектеседі. Идея проекта появилась из успешного проекта, который у нас был с... Жоба идеясы сәтті шыққан шаңғы мектебі жобасынан алынды. Ол шаңғы тебуді үйрету бойынша Орталық Азия мен ТМД елдер арасында ең үздік мектептердің бірі. Сәйкесінше біздің жүйе олардың бизнес процестеріне енгізілді. Және бұл жағдай аталмыш мектептердің табыстарының өсуіне алып келді. Соңында біз өз идеямызды Қазақстанның туризм нарығында масштабтауға кең көлемде дамытуға шешім қабылдадық. Өйткені қазір еліміздің туризм саласындағы потенциалы жоғары. Әсіресе, Алматы мен Астана қалаларында әдемі жерлер өте көп. Алайда түрлі туристік фирмаларды біріктіру үшін бірыңғай онлайн жүйе жоқ. Қосымшаның көмегімен пайдаланушы саяхат кезінде жеке жол көрсетуші маманды таңдай алады. Туристік қызмет көрсететіндердің барлығына арналған артықшылықтар мен жеңілдіктер бар. Олар әлеуетті тұтынушылардың үлкен шеңберіне өздері туралы айта алады. Вы сможете плюс к этому купить себе страховку у нас. Сіз өзіңізге сақтандыру сатып ала аласыз. Өйткені демалыс кезінде күтпеген жағдайда түрлі жарақат алуыңыз мүмкін. Мәселен, ауа райы салдарынан дейік. Бұдан кейін біз сізге ұсынған әрі өзіңізге ұнаған провайдерді таңдап, ақшасын төлейсіз. Қаражат провайдерге аударылып, ол сіздің тур сатып алғаныңызды көреді. Одан кейін оның өзіне хабарласасыз. Барлығы әп-сәтте. Бір-екі түймешені басу арқылы іске асады. Сервис қызмет көрсету сапасына кепілдік береді. Демалушылардың көңілінен шығу әрдайым бірінші орында. Егер қызмет көрсету айтылғаннан мүлдем бөлек болса, онда ақша тұтынушыға қайтарылып беріледі. Бұл қызмет көрсетудің ең жоғары деңгейі болуы тиіс. Сонымен қатар, біз тұтынушы мен бизнес арасында толық көлемді сапалы қызмет көрсету бойынша жауаптымыз. Осылайша қызмет көрсету құнын төлеу, ақша аудару және жаныңызға жайлы саяхатты таңдау қолжетімді болып отыр. Жаңа технологияларды қолдану арқылы еліміздің туризм нарығындағы қызмет көрсету сапасын әлдеқайда жақсартуға болады.